қайырымдылық мейірімділіктің іс жүзіндегі бір көрінісі. Яғни, кіріптар көмекке мұқтаж адамдарға іс жүзінде жақсылық жасау. Иә, қайырымдылық қазақтың қанына біткен асыл қасиет. Қайырымдылық жасауды мақсат тұтқан ұйымдардың көбеюі соның дәлелі. Солардың бірі мұқтаж жандар қайырымдылық қоры. Құрылғанына жарты жылдың жүзі болған бұл қордың бүгінгі бастамасы да игі істерден. Жанашырлықты жалау еткен бұл жандардың алғашқы жобасы мұқтаж жандар дүкені. Осы қорды ашып бастағалы осы мына жарты жыл бойы еткен еңбегіміздің бүгін иншалла жемісін көргелі тұрмыз. Мына қаламыздың мешіттеріне арнайы контейнерлер қойылып жатыр. Қазірде 13 мешітте арнайы мына тұрғындар қажет емес өзіне киім-кешектерін салуға арналған жәшіктер қойылды. Қаншама мұқтаж жандар сол киімге жете алмай отыр. Бұл дүкенде кез келген адам келіп тегін киім ала алады. Дүкеннің ашылу салтанатына Алматы қаласы орталық мешітінің бас имамы Нұрбек Есмағамбет қатысып, ізгі тілек лебізін білдірді. Асыл дініміздің ізгі құндылықтарын халыққа іс жүзінде насихаттап жүрген жігіттердің жұмысына сәттілік тіледі. Ол діни басқарманың ізгі іс-шараларға ұдайы көңіл бөліп, қолдау білдіретінін жеткізді. Бүгінгі жұма күні тағы бір қайырлы берекелі істің куәсі болып отырмыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам айтқан, кез келген берекелі істі, ізгілікті істі бастаған кісіге сол кейінгі келген әкеліп берген кісілердің де сауабы иншалла нәсіп болады деген екен. Сондықтан мына сондай берекелі игілікті істі бастаған барша азаматтарға Алла разы болсын дейміз. Бүгін мына дүкен ашылып жатыр екен. Осындай игі істер көбейе берсін. Осыны бастаған жастарымыз, мына балдарымыз аман болсын. Ашылу салтанатынан соң игілікті іс-шараның ұйымдастырушылары жиналған жұртқа арнап ақ дастарханын жайды. Құран аяттарымен басталып, қарияның ақ батасымен жалғасқан жиында халыққа ыстық тағам ұсынылып, құрмет көрсетіліп жатты. Қайырымдылыққа сусаған жандардың жүзінен риясыз қуанышты байқамау мүмкін емес еді. Рахметімді айтамын, жақсы киімдер бар, өзім жағдайым жоқ болсын, кеп ойсақтан аламын. Осыларға рахмет айтамын, Алла разы болсын. Мұқтаж жандар аз емес, соларға себеп болсын, көмек болсын деп ашылып отыр. Осы ашылған, осы қор ары қарай жалғасын тауып жүре берсін. Қуанышты бөлісен көбейет дегендей, мұндай іс адамдарды қашанда қайырымдылық жасауға итермелеп тұрады. Қашанда мәні мен өзектілігін жоймайтын асыл құндылық. Жүректерді жібітер үлкен күш. Ендеше, мейлінше қам көңіл ағайынға мейірім көрсетуге тырысайық. Назерке Ерсұлтанқызы, Ерғали Әшірбек, Нұрболат Қуанышбекұлы, Асыл арна.